Дидар мен Нурислам өзге балалар секілді аулада ойнай алмайды, тіпті анасының жүзін немесе теледидардан мультфильмдер көре алмайды. Балаларға либер амаврозы деген қорқынышты диагноз қойылған. Бұл көз торындағы жарық сезгіш жасушалар өліп, қайта қалпына келмейтін генетикалық ауру. Статистика бойынша либерамаврозы 200 000 адамның ішінен бір адамда кездеседі. Алматыға Казни институтқа барғанда, көздер институтына, ол жерде балама тапето-ретинальный амавроз либера деген диагноз қойды. Ол сонда генный ауру екен, өте сирек кездесетін. Сол кезде, балама қойған кезде, сол жақтағылар да профессорлар, көздер институтының профессорлары. Мен балдарыма, үлкен балама, осы 5-10 жылда көз көрмейді деген не қойды, прогноз қойып берді. Бұл сондай сирек кездесетін не, сондай бір диагноз деп, одан кейін бұл қазір емі жоқ деп берді. Бұл баламда бір жасқа жақындағанда тура мына балам сияқты көзі қарашығы нестагм басталды. И оны да солай сразу Алматыға алып кеттім. Алматыға көздер институтына апардым. Бүйтіп баламда тура осында диагноз қойып берді бұған. Бүлдіршіндерге қазақстандық мамандар көмектесе алмайды, ал Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қоры тарапынан көмек белгілі шарт сақталған жағдайда ғана көрсетіледі. Қазіргі таңда Қазақстан халқына қорына осы ауыр және сирек кездесетін бірнеше көз ауруларына қатысты өтінімдер бар. Соның ішінде осы Шымкент қаласынан екі баланың анасы жіберген өтінім де бар. Ол кісінің құжаттарына келетін болсақ, енді құжаттар облыстық деңгейдегі дәрігерлердің шешімдері. 2018 жылғы құжат бар, көз ауруларын зерттеу ғылыми институтынан келген, бірақ ол ескірген. Сондықтан дәл қазіргі сәтте біздің модерация бөлімі бұл институтпен байланыс орнатып, құжаттарды сұратты. Жалпы модерация процесінде, яғни өтінім зерттеліп жатыр. Егер бұл дерт біздің елімізде квотаға сәйкес емделмейтін болса, ары қарай медициналық эксперттердің комитетінде өтінім қаралатын болады. Гүлмира 2020 жылы Мәскеуге көмек іздеп барған. Дәрігерлер көру өткірлігінің бар болғаны 17% анықтаған, ал ол 2 жыл ішінде 10%-ға дейін төмендеп кеткен. Аурудың дендеуін бәсеңдету үшін балалар 3 ай сайын демеуші терапиядан өтеді, ал бір емдеу курсының бағасы 60 000 теңге тұрады. Ұлдардың толыққанды өмір сүруіне әлі де мүмкіндік бар. АҚШ және Израиль дәрігерлері балаларға көмектесуге дайын, бірақ ол үшін 900 000 000 теңге қаржы жинау қажет.